Қостанайлық тәртіп сақшылары автокөлік ұрлаған Жаңаөзен қаласының тұрғынын ұстады. Оқиға 3 мамыр күні сағат 23:00 шамасында Қостанай Қарабұтақ А-22 тасжолында болған. Осы уақытта полицейлер жоғары жылдамдықпен келе жатқан Toyota көлігін байқап тоқтатқан. Ал жүргізуші берілген белгіні елемей жүре берген. Алайда полицейлер көпірдің жанында көлік жүргізушісін ұстады. Ол көліктің есігін жауып шықпаған. Анықталғандай, Toyota көлігі 1 мамырда Жаңаөзенде ұрланған. Ұсталған 21 жастағы маңғыстау азаматтың ешқандай құжаттары жоқ. Дереу автокөлік иесіне жүргізушінің ұсталғаны туралы хабарланды.